Zina sözünün tildik және шариғи мағынасына тоқталсаңыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах ва салату ва салам аля расулиллах Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Құрметті телегөрермен ағайындар, бауырлар, момын мұсылмандар. Бұл зина деген сөзінің тілдік мағынасы көтерілу, тарылту деген мағынаны береді. Бұл тілдік мағынасы болып есептеледі. Ал енді шариғи мағынасына келетін болсақ, ер мен әйелдің некесіз қосылуы, жыныс қарым-қатынаста болуы. Зина қорлықтың шариғаттағы үкімі не? Шариғаттағы үкімі бұл тыйым салынған харам, үлкен күнәларға кіреді. Зина қорлықтың қандай түрлері бар? Зина қорлықтың түрлері ең ашықтан сырлысы ол екі адамның некесіз қосылуы, және көз зина, құлақ зина, тіл зина, қол зина. Осы зиналардың барлығы осы түрлеріне кіре береді. Негізгі түрі некесіз ер мен әйелдің қатынасқа түсуі болса, ал қалған түрлерінің бәрі соған апаратын әрекеттер. Яғни жолда әрекеттер адамның шахуатын оятатын. Шахуатын оятып, мәселен, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадисінде де айтты ғой, ер мен әйел бір жерде қалмасын деді. Екеуі оңашада. Неге үшіншісі шайтан болады деді. Яғни азғырып екеуін қатынасқа. Әлбетте, бірінші көз түседі. Көз түскеннен кейін оның даусына құлағы түседі. Құлақ түскеннен кейін оның енді Алла біледі ғой, мүмкін үстіне сүйеу болған әтіріне мұрнының иісі кетеді. Сонымен адам ойы бұзылып, шахуаты көтеріліп, арты үлкен күнәға апаратын жол болғандықтан осы зиналардың түрлерін атап кеткен шариғатта. Зина жасап қойғанда тәубе ету үшін зина жасағанын айту керек пе, әлде жасыру керек пе? Енді ғалымдар бір ауыздан болжайды. Алла тағала самиун алим, самиун басир, бәрін көріп тұрушы, бәрін білуші. Оны айтып жариялап керегі жоқ. Яғни Аллаға тәуба қылып, истиғфарын жасап, сол қадамға қайттан бармауға иншалла адам ынталанып тәубаға келу керек. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадистерінде көрсетпеді емес пе осы зина жасап қойған кезде келіп бір әйел өзін мен зина қылдым демек деген кезде пайғамбар қарамай қойған. Яғни сол кезде келіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға сондай зина жасап қойдым дегенде расулла саллаллаһу алейхи ва саллям тәуба қыл деді. Яғни және бір кісі келіп мен зина жасағым келіп тұр дегенді айтты. Ашықтан ашық мысалға. Сол кезде расулла саллаллаһу алейхи ва саллям сен оның ауыр күнә екенін біліп тұрып соны айтып атсың ба дегенде мен жасағым келіп тұр пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтты. Егер де сол зина жасайын деп тұрған мысалға сіздің қарындасыңыз сөйтіп біреу жасаса, апаңыз жасаса, анаңыз жасаса қалай боласыз дегенде ол адам тәубаға келді сол кезде. Енді ешкім өзінің туысқанымен біреудің зинаға түскенін қаламайды. Қаламайды, әлбетте. Ал енді соны біле тұрып бізде сол уақытта көзіміздің алдына сол нәрсеге бара жатқанда енді барып қойған жағдайдың өзінде де Аллаға тәуба келтіріп, е Аллам кешір, менің енді осыдан қарындасымды, осыдан менің қызымды сақта, я Алла, мен осындайға барып қойдым, біреудің көз жасына қалдым ғой деп тәуба келтіру нұр үстіне нұр болады иншалла. Тәуба еткен кезде жаңа зина жасаған үшін елдеге айтпай зинасын жасыру дедік. Енді кейбір бауырлар бар, сол жасап қойған зинасын мақтаныш етіп өздерінің дос жарандарының арасында айтып жүреді. Астағфирулла. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан келетін хадисте расулла саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, ішкен, ойнаған, ойнас жаңағы зинасымен, ішкен арағымен, яғни жалпы айтқанда жасаған әшкери күнәсімен мақтан еткен адам дейді, оны істегеннен де ауыр күнә табады дейді. Оны істеген ол харамның харамы. Яғни тәубе етудің өзіне ол жасырын ешкімге білдірместен тәубе қыл деп ғалымдар айтып отырса, бұл жерде ол келіп оны мақтан қылып отырса, астағфирулла. Сондай оқиғалар болған. Қазір енді ақындарымыз оны жырлап та жатыр. Бір кісі өзінше мақтанып, мен ананы үйттім, мен мынаны бүйттім дегенде, өзінің қарындасын, өзінің жан жолдасы сондай қылғанын естіп, өзі қаны басына құйылып, өліп қалатын жағдайға шейін барған. Қазір енді оның турасында бейне роликтерді де шығарып жатыр, оны көріп те жүрген шығар халық. Сондықтан адам оған барып мақтанардың алдында дейді, күлме досқа, келер басқа дейді ғой қазақта. Сондықтан ол өзің басыңа келіп қалудан ешкім кепілдік бере алмайды. Білместікпен зинаға барып қойған жас жігіт тәубе ету үшін оның тәубесінің шартына жаңа өзі зинаға барған бойжеткенді әйелдікке алу кіре ме? Біреудің қызын, яғни біреудің қаршадай баласын бүлдіріп қойдым ғой, енді осы қыз аяқ асты болып қалмасын, ертең таба болмасын деген жағдаймен ол қызбен некелессе нұр үстіне нұр болады деген бізде абзал. Ерлі зайыптылардың бірі өзге біреумен зина жасап қойса жан жарына айту керек пе осы жайлы? Керек жоқ дейді ғалымдар, енді бұны бір ауыздан, бірақ енді бұл ауыр күнә екенін ұмытпау керек.
Яғни Алла Тағаланың өзі осындай көп үлкен жаза тағайындап болғаннан кейін адам соған барарды ойлану керек та, астағфирулла. Зорланған қыз зина жасаған болып есептеледі ме? Жоқ, есептелінбейді. Зинақорлықтың қоғамға тигізер зарды болғандай. Пайғамбарымыз сөзім хадисінде деген, қай елде зинақорлық көбейсе, парақорлық, рибақорлық көбейсе, ол елде қасірет болады деді. Яғни құрғақшылық, неше түрлі апат, су тасқындар, дауылдар осының барлығы келетін адамның пейілінен деді. Сол пейілдің біріне осы зинақорлық жатады. Зинақорлық көбейген елде Алла сақтасын, неше түрлі апаттар Алла Тағаладан, Алланың қаһарлары келе береді. Адамдардың бір-біріне деген ұят, уәдеде тұру мәселесінің барлығы кетеді. Ар ождандан адам жұрдай болады. Мәселен, Құран-ı Кәрімде астаузу билля уәлә тақрабу зина деп тұр. Оны жасамаңдар деп отқан жоқ, жоламаңдар деп жатыр. Ол қандай ауыр күнә екенін осы жерде ескертіп жатыр Алла Тағала. Зинақорлықтың жеке адам баласына тигізетін зияндары. Зинақорлықтың жеке адамға тигізетін бұл дүниедегі зияны ол адам кедейшілікті күн көреді. Яғни мына айтып жатады ғой, жолым болмай жатыр, басқа болмай жатыр, Алла сақтасын. Әлбетте жол болмайды. Істегені зина болса, жасағанның бәрі харам болса, және неше түрлі ауруларға ұшырайды. Қазіргі болып атқан Алла сақтасын зинақордың зинаның арқасында болып атқан мына спид деген ауру. Масқара, Алла сақтасын. Қаншама көбейіп кетті бұл нәрсе. Бұндайды аталарымыз естіп көрмеген ауру еді. Бұл өмірімізде естіп көрмеген ауру еді. Содан қазір қаншама бала туылып жатыр, астағфирулла. Міне, ақыры осындай осы дүниедегі ауыр-ауыр зияндары осы. Зинақорлықтың ақыреттегі жазасы қандай? Азап қабірден басталады. Сондықтан пайғамбарымыз сөйлесем айтты ғой, қабір жәннаттың бір бау-бақшаларынан, болмаса тозақтың бір шұңқырынан дейді. Сондықтан сол қабірден басталады бұл азап. Және тозақтағы жаңағы адамдардың азапталынған қан мен ірін ішкізеді. Тікенінен тамақ жегізеді, қарын тоймайтын, құрттап атқан қой дейміз ба, ет дейміз, неше түрлі істеніп кеткен масқара енді сондайларды таңдап жейді деді, астағфирулла. Бұдан да басқа жазалары көп. Сондықтан адам осы міне хабарды естіп отырып, зинаның не екенін түсінгені жақсы. Зина деген сөздің өзі негізінде біз зина дейміз де қоя саламыз. Зина деген сөзді ашық айқын қылып айтып беруіміз керек. Ол некесіз төсек, некесіз ойнас, біреудің әйеліне көз салу. Осының барлығы зина болып есептелінеді. Осы тұста қазақта сөз бар ғой, мына құнажын көзін сүзбесе бұқа бүйдесін үзбейді дейді. Жалпы әйел адамның сол ер адамның көзін тартып сол арқылы жыныстық қатынас болатын болса, әйел адам күнә ала ма? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің мұбарак хадисінде айтады: "Инна мин ахли нари нисаун" дейді. Тозаққа кіретін әйелдер саны көп болады дейді. Сонда бір әйел неге я Расулла әйелдер көп көреді дегенде, Расулла саллаллаху алейхи уассалам ол әйелге жауап қайтады: "Ариятун касиятун" киінген жалаңаштар дейді. Екінші топ әйелдер майлатун мумилатун. Өзін басқа еркекке қаратқандар, өзі қарағандар, яғни күйеуінің тауып келген жалақысын қанағатсынбаған әйелдер де осы жерде келтіреді. Хадисте. Енді хадисте бұл киінген жалаңашты айтып отырса, ал енді оған апаратын жолға түрткілеген адамның күнәсі қандай болады? Бұл жерде әлбетте әйел адамды шақырған болып есептелінеді. Бұрынғы романдарды оқып отырсаңыз, сәлемдесудің ондай түрі жоқ та. Бірақ бүгінгі күндегі сәлемдесудің әдеті болып кеткен, сәлемдесудің бір құралы болып кеткен мына сүйісу. Осы зина қалып бармай ма? Біздің апаларымыз қашан біреумен сүйісіп амандасып еді? Өзінің қайнысының атын атамаған біздің апаларымыз. Қайнағасының атын атамаған, қайнатасының атын атамаған. Біз сондай аналардың ұрпағы емес пе едік? Сондай әкелердің ұрпағы емес пе едік? Осы жаңағы өзіңіз айтқанда осы зинақорлықтың қатты тарап кеткендігінен түрлі-түрлі елге еліктеумен ол қазір сүйісіп амандасса, сол арқылы байланыс құрады. Сонымен орталары не қылады? Астағфируллахиладим зинаға апаратын жол болып, бұл да зинаның бір түрі болып есептелінеді. Қарындасыңыз болса, енді анаңыз болса, апаңыз болса, онда жөн басқа. Айналайын қарындасым сағынып тұрып, бетіне сүйу ол басқа. Бүгінгі күндегі әлеуметтік желі, ғаламтор осы зинаға қаншалықты жол ашып тұр? Өте қауіпті болып тұрған қазіргі мынау ұялы телефон деген әлеуметтік жүйе, бұл өте қауіпті. Қазіргі балдарымыз сол арқылы танысып, мәселен әлеуметтік жүйе арқылы, сонымен некесіз төсекті құрып,
Сөйтіп, некесіз бала дүниеге келіп атқанда көп. Өте қауіпті жол болып жатыр. Зинақорлықтан тәубе еткен адам қайтадан сол әрекетті істеп қойса, бұрынғы тәубесі дұрыс бола ма? Тәубе негізі белгілі уақытқа дейін, мысалға мен 1 жыл осыған бармай тұрайыншы, немесе 2 жыл бармай тұрайыншы деп шектелмейді ғой. Жоқ, астағфирулла, әлбетте ол өйтіп шектелмейді, ол тәубе деген. Тәубе деген Алла Тағалаға берген уәдесі ғой. Өмірдің ақырына дейін. Әлбетте, өмірдің ақырына шейін берген уәдесі. Бүгінгі күнде қолдан ұрықтандыру деген жалпы бір қалыптасып келатыр. Осы мәселеде зинаға қатысты жағы бар ма? Зинаға қатысты жағы, бізде қазір Құдай сақтасын, күйеуді қаламайтын әйелдер бар. Ол әкелетті біреудің ұрығын салады. Ал енді өзінің күйеуінің ұрығын некеленген ұрық болатын болса, бұған ғалымдар рұқсат берген. Бұл жолға рұқсат берген, яғни мына жол мені көтере алмаған жағдайда осы өзінің күйеуінің ұрығын салуға рұқсат берген. Ол енді некелі бала болып есептеледі. Неге десеңіз, ол өзінің некелескен күйеуінен болып отыр. Ал бізде қазір мынау қоғам тілімен айтсақ, суррогатты мат деген шыққан, Алла сақтасын. Бөтен еркектікін әкеп салу, бұл енді некесіз туылған бала деп есептеледі. Зинадан туған баланың құқы шариғатта шектелген бе? Баланың күнәсі жоқ, нәрестенің күнәсі жоқ. Шек жоқ, яғни шариғат шек қоймайды оған. Шек қоймайды. Бірақ енді ол біліп қойған жағдайда енді тексіз деп сөйлейтін болған, Алла сақтасын. Қоғамда бұл істің, бұл әрекеттің дұрыс емес екенін білген ата-бабамыз одан тосу үшін адамдарды сондай бала негізі дұрыс емес деген нәрсені айтуы. Дұрыс емес деген мәселені берген. Жалпы зинақорлықтан сақтануда ата-ананың рөлі қандай? Ең әуелі ата-ананың рөлі, қазақта керемет нақыл сөз бар ғой, қызға 40 үйден тыйым дейді. Қызға 40 үйден тыйым дейді. Әлхамдулилла. Біздің ата-бабаларымыз әулетін жасырған. Хиджаб деген сөздің өзі бүркену деген мағынаны береді. Сол біздің ата-бабаларымыздың, әжелерімізді кимешегіне ешбір хиджаб тең келмейді. Ең бірінші ата-ананың ықпалы жүреді.